Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгін 25 тамыз, бейсенбі. Қайырлы таң, қазақ елі. Бейсенбі, берекелі күн болсын. Пайдалы кеңестер мен қызықты ақпараттарды ұсынатын жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Ал алғашқы кезек таңғы жаттығуда. Қайырлы таң, достар. Таңғы жаттығу жасауға дайынбыз ба? Онда бастайық. Сіздермен мен Құрманбаев Жанат, және мен әріптесім Досов Мейрам. Жаттығуымызды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Екінші жаттығуымызды бастаймыз. Белімізді түзу ұстаймыз. Бастадық. Бір, екі, үш, төрт, бес. Үшінші жаттығуымызды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Жаттығуымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Арман аға, ау. Мына диетологтар айтады ғой, таңертең ұйқыдан оянған соң, тамақтан бас бұрын бір стақан су ішу керек дейді. Ашқарынға. Оянып алып, ішіп жатырмыз, бір литр су ішіп қойдық. Жаттығуым жасап алдық, енді кішкене тамақ ішетінде уақыт келген шығар. Енді шас үйге барайық, Арман аға. Ас үйге барамыз. Бірінші айданадан сұрап алайық, қандай тамақ дайындаған екен? Қандай тамақ дайындаймыз? Қайырлытан, тирамису. Тирамису. Бәрекелді. Олай болса тетірек баралық. Мен шынымды айтсам, тирамисуды бірінші дайындайын деп тұрмын. Өміріңізде? Иә. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бізге Италияның тәтті тағамы дайындаймыз. Оған бізге керегі тирамисуға печенье, қаймақ, банан, какаон тағы, кофе, кофенің ертіндісі, ертіндісі, қант, ванилин и ірімшік. Ірімшік сүзбе. Бәрекелді. Олай болса кірісейік. Неден бастаймыз? Сіздер маған бананды ашып тұрып берсеңіздер. Банан аршудан алдына жан салмайтын гүлбаршын деген қызымыз бар. Оға дейін біз блендерімізге. Бананды блендерге салуға дайындаймын. Иә, иә, әрине. Сүзбен саламыз блендерге. Сүзбен саламыз. Оған қант. Мен айтам да осыдан бір қант жеткілікті болады. Бір жарым ғасырға кейін шегініп сол жақ сол дәуірдегі адамдарға блендерге сүзбен саламыз десең түсінбей қалады шығар деймін. Айта беріңіз. Қаймақ саламыз. Бұл Италияның өзінің 20-шы ғасырда пайда болған тағамы. Иә. Италияның өзінде ол белгілікте пайда болған екен ғой. Бұрында келе жатқан 17-шы ғасырда пайда болған деп деректерде бар. 17-шы ғасырда пайда болған. Иә, негізі. Блендерден де бұрын пайда болған десеңізші, тирамису. Иә, әрине. Ол кезде. Қолмен араластырған ғой. Иә. Италияндық. Италияда жасалған өздерінің атақты. Қою болу керек осы. Араласқанның өзі сондай бір. Алдыңғы бағдарламаларды қарап қоятыныңыз бар еді ғой, айда. Иә, әрине қарап қоямын. Кішкене ванилиннің тағын теуіп жейміз. Бір ғана кішкентай. Иә. Қасық, шай бар. Қасықтың ұшынан жеткілікті болып, көп керек емес. Дайын болды. Болды ма? Иә, болды. Қазір енді бізге екі ыдыс керек болады. Кофе ерітіндісіне бір жарым қасық қант қосып жібереміз. Ендеше бұл тирамисудың құрамын тағы да көрермендердің есіне сала кетейік. Ең бірінші. Банан, сүзбе, қаймақ, кофе ұнтағы, кофе ертіндісі, ванилин,
Какао. Какао, қант, және? Печенье. Печенье. Біз печеньелерімізді кофеге батырамыз. Да. Түбіне саламыз. Яғни кофе ертінсі бізге нау печеньемізді жұмсартып алу үшін. Жұмсартып алу үшін, және дәмді сергектік беру үшін таңғы асқа кофемен ішкен дұрыс болады. Міне, адам сонда денесін оятады да сергітеді. Көтерім көңіл күй солай, солай емес пе? Иә. Адам жаттығу жасап алған, жаңағы суын ішіп алған, оянып алғаннан кейін жаттығу жасап қызып тұр ғой жаңа. Енді оған енді кішкене былай сергітіп жатса керек. Содан кейін терімізді кремімізді құямыз. Кремімізді андағы печеньенің сулап алған жаңағы кофе сұйығына малып алған печеньеміздің үстіне құямыз. Иә, әрине. Біз блендерге салған құрамды тағы да еске сала кетейік. Крем болды ғой енді өзі. Арман аға, есіңізде ма? Блендерге не салдық? Сүзбе. Сүзбе. Қаймақ, банан, қант, ванилиннің кішкентай ғана шай қасығын салдық. Жарты шай қасық депті. Әрине. Және? Жарты қасық көп деуге болады. Иә. Қасықтың жоғарғы бір бөлігін салдық шай қасықтың. Соның барлығын блендермен араластырдық. Араластырдық та, жаңағы ыдысқа сулап тұрып печеньенің бөлшектерін, онда кішкентай бөліктерін салдық та, оның үстіне дайын болған кремді құйдық, одан кейін қайтадан печенье салдық, одан кейін тағы да құйдық кремді. Өте қалды. Өте қызық, өте дәмді, өте тәтті таңғас болайын деп тұр. Иә. Оны мен дейді деген. Жеңіл. Бұны қалай жейміз? Тоңазытқыш жасала ма, бұны қалай алады? Әркім өзін білгенше, өз басым. Өзінің фантазиясының, қиялының қалауынша жасай береді. Негізгі тирамису негізі басқаша жасалады. Бұл қазіргі заманға сай десек те болады. Өзі жылдам дайындалады да. Сол себепті қолданамын. Какао ұнтағын сеуіп жібереміз. Немесе қатты тәтті жақсы көретін кісілерге шоколадтың ұнтағы болады. Біздің таңғы асымыз дайын. Керемет. Ас болсын. Құрметті көрермендер, көрдіңіздер ғой. Осындай қарапайым тәсілмен үйдегі ас үйді мынау көбінесе мейрамханаларда ғана кездестіретін, мейрамханалардың әсі мәлдірінде ғана көре алатын тирамису деген әдемі тағамды дайындалады екенбіз. Мінекей, ол үшін біздің Айдана қарындасымызға көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын, өмірлеріңіз мәнді болсын. Ас болсын, ағай. Бастапқыда болашағын қаржы саласы арқылы бағдарлаған Динара көп ұзамай шығармашылыққа бет бұрады. Бағын тігін өнерінен тапқан бойжеткен бүгінде өз алдына дизайнер атанып үлгерді. Соңғы 2 жылдан бері сән бизнесінің өкілі атанып, Динараның маусымдық топтамалары қазір еліміздің 5 ірі қалаларындағы арнайы шоу-румдарда сатылуда. Жақсы нәтижеге қол жеткізу үшін еңбектеніп тер төгу қажет. Шыңды оңай бағындырамын деу ағаттық. Сондықтан кейіпкеріміз алтын уақытын қалт жібермеу тырысады. Жаным бір жабырқап жатқан кезде құрбыма звондағанда ылғи да менің көңіл күйімді көтеріп сондай жақсы көңіл күй сыйлайтын адам. Жалпы дос ретінде Динара нағыз менің жан досым десем болады. Өйткені қиын шақтарда болсын, ешқашан адамды жалғыз қалдырмайды. Адамдарға деген жүрегі ел жүреп, көптеген адамдарға көмектеседі. Сондай өте жанашыр адам өзі негізінде. Бір қызығы, мына әдемі бұйымдарды Динараның шеберлері тігеді. Өйткені тігіншіліктің техникасын дизайнер әлі толық меңгермепті. Сондықтан қарамағына арнайы тігіншілерді тартқан. Бірақ эскиздеріне назар аударсаңыз, озық ойдың куәгері атанасыз. Міне бүгін алдағы топтамасының жаңа нобайын сызып жатыр. Қазіргі таңда Қазақстанда өте сирек кездеседі. Сол мамандықта істейтін жақсы сапасы жоғары деңгейде істейтін конструктормен тігінші адамдарды табу өте қиын. Сондай бір қиындықтармен мен шалындым. Соған көбінесе уақытым кетті. Қазіргі таңда енді менде адамдар істейді, өте жоғары сапада істейді, конструкторларым бар, тігінші қыздарым бар.
Динараның достары да көп емес, отбасында бір өзі ғана. Болғандықтан ата-анасы қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген. Кешегі сүйікті қыздары, қазір сүйікті жар. Өнеріне алдымен анасы, одан кейін жолдасы қолдау танытқан. Әсіресе жолдасының сөзі дизайнерді қатты жігерлендіріпті. Менің жұбайым маған айтты, бұл сенің ісің емес, сенде үлкен талант бар, сенде үлкен фантазия бар. Сол талант, сенен бір нәрсе шығады, мен саған сенемін деп айтты. Сол дай сөзді жұбайынын естігенде мен өте қатты толғанышта болдым, өте қатты ол сөздер ұнады. Қазір шығыс мәдениетін зерттеп жүр, қазақтың ұлттық дәстүрі де шығармашылығында ойып тұрып орын алады. Тігіндеріне арналған қосымша аксессуарларының барлығы ұлттық нақышта жасалған. Әсіресе мына белдік корсеттерінің өрнектерін Динара өзі ойлап тапқан. Ұлттық нақыштағы және шығыс стиліндегі көйлектерді шығару. Яғни қазірге заманауи, қазірге сай, және де бұлдың халқымыздың сондай ою орнектерін менің топтамамда өте көп. Кейіпкеріміздің алдына қойған мақсаты сән өнерімен тығыз байланысты. Келешекте атышулы отандық дизайнерге айналғысы келеді. Әрине ол үшін тынбай еңбектен өкерек. Еңбек – адамның көркі. Жақында кейіпкеріміздің Шымкент қаласында жекелеген шоу-рума ашылды. Сонымен қатар 2017-2018 жылдарға эксклюзивті топтамасын дайындауға кірісіп кеткен. Жобасы сәтті шықса, Қазақстан сән апталығына ұсынуды жоспарлап отыр. Жантас Тұран, Михаил Волобуев, Ильхам Аюпов, «Жаңа күн». Америкалық дәрігерлердің айтуынша, мектепке таңғасын ішіп баратын оқушылардың оқу үлгерімі едәуір жақсы болады екен. Сол себепті балаңыз міндетті түрде таңғасын ішу керек. Ал оқушының таңғы асына қандай тағамдар керек? Бала жақсы нәтиже көрсету үшін қалай тамақтанған жөн? Бұл сұрақтарға бейнематериалдан жауап табамыз. Оқу маусымының басталуына саналы күндер қалды. Баланың қарны тоқ болса, сабақ барысында алаңсыз ойы сергек болады. Әрі күні бойы көңілді жүреді. Аш бала тоқ баламен ойнамайды демекші, егер бала таңғасын ішпей кетсе, тез шаршайды, көңіл күйі де сабаққа зейіні де болмайды. Достармен араласуына да кері әсер етеді. Сондықтан таңғы астың дәмді, дәруменді, құнарлы болуын қадағалаңыздар. Аспаз Маржан Жолшыбаева екі түрлі ботқа әзірлеп көрсетеді. Ботқаның түрлері ғой көбінесе пайдалы болып келеді, өйткені неше түрлі жармадан ботқалар дайындаймыз ғой. Сұлы, күріш, манка жармасы және тағы да басқалар. Олардың құрамында химиялық элементтер көп болады, және витаминдер көп болады. Сол енді бүгінгі жаңа жасайтын ботқаларымыз сол екі сұлы ботқасы және манка ботқасын. Ең тиімдісі, асқазанда тез қорытылады, жақсы сіңіріледі, және етсін болады. Сол баланың өсуіне негізінде көп пайдасын тигізеді. Аспаздың айтуынша, қарны тоқ адамның көңілі де тоқ. Ал дұрыс тамақтану денсаулық кепілі, астың құнарлы әрі дәруменді болғаны маңызды. Витамин балаға күш береді, күні бойы жақсы өзін сергек ұстауға күш береді негізінде. Баланы негізінде таңертең еш уақытта бос асқазанмен жібермеу керек деп ойлаймын. Көп сөзбай, аспаз ас дайындауға кірісті. Әр адамның тәбеті әртүрлі, таңғы асқа аз уақыттың ішінде бірнеше түрлі ботқа әзірлеуге болады дейді ол. Екі түрлі ботқаның түрі ол сұлы ботқасы және манка ботқасы. Оған керекті міне біз сұлын алдық, 200 грамм сұлын алдық, екі асханалық қасық қант алдық, және де манка ботқасына біз 6 асханалық қасық манка ботқасын және 4 асханалық қант алдық, және 1 литр сүттен алдық. Ең бірінші, жасамас бұрын сүтімізді жақсылап қайнатып аламыз. Ең бірінші біз манка ботқасын дайындаймыз. Манка ботқасы жабысып қалмас үшін оны арнайы себелеп отырып араластырамыз.
қандай ботқа әзірлесеңізде белгілі бір мөлшерде жарма алып, оны ыстық сүтке салып, су араластырып қайнатыңыз. Табиғи сұйықтықтарды қоссаңыз, құнарлығы шамалы азаят, себебі аталмыш жармалардың құнарлығы өте жоғары. Айтақшы, аз мөлшерде қант және тұз салуды да ұмытып кетпеңіздер. Манка ботқасын бір қалыпты араластырамыз, содан соң біз оған қант саламыз. Қант жаңа айтып өткенде арнайы өлшеп қойған болатынбыз. Жақсылап араластырамыз. Біздің манка ботқамыз 5-7 минутта дайын болады. Әдетте таңғы ас ішпей шығып, асығыс жол бойы жылдам тамақтану орындарынан ауқаттана салатынымыз бар. Алайда үйде жайланып отырып ішкен асқа ештеңе жетпейді. Осындай ботқаларды дайындауға көп уақытыңызда кетпейді. Сармайды саламыз және ұсынамыз. Мінекі біздің екі түрлі ботқамыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Марал Сатқанғалиева, Ильхам Аюпов, хабар, жаңа күн. Бір аптадан соң барлық мектептерде алғашқы қоңыраудың сыңғыр естіледі. Осы орайда жаңа күн бағдарламасы оқушылар мен ата-аналарға бір қатар пайдалы кеңестерді ұсынады. Дәл қазір студия мейманы Насихат Амангелдіқызымен бірге мұғалім мен оқушы арасында дұрыс қарым-қатынас орнату тақырыбы аясында әңгіме өрбітеміз. Қайырлы таң. Насихат, студиямызға қош келдіңіз. Бұрын біз мұғалімнің айтқанын бұлжытпай орындайтын едік. Тіпті жаңағы мұғалім келе жатқан кезде тығылатын еді бәріміз қорыққаннан. Бүгінгі таңда мұғалімнің сөзін тыңдамақ түгілі кейбір оқушылар тіпті сыйлаудан қалған көрінеді. Жалпы осы мұғалімменен оқушының арасындағы сыйластықты, қарым-қатынасты қайта қалпына келтірудің жолында біз қандай кеңестер берер едіңіз? Не істеу керек біз ол үшін? Қайырлы таң, негізі мінекей мынау мұғалімнің образын күшейту үшін жалпы қоғамдағы рөлін. Негізі бұл мәселе ұзағынан психологияда көбінен зерттеліп жүрген мәселе. Кіші жастағы балалар, мысалы, мұғалімді өз түр тұлғасымен өзіне қабылдап, оны беделді тұлға ретінде қабылдаса, ал үлкен ересек топтағы балалар мұғалімдердің негізі іс қимылына, іс әрекетіне, өз пәнін жетік меңгергендігіне, қалай сөйлейтіндігіне, қасындағы әріптестерімен қалай қарым-қатынас жасайтынына, қалай киінгеніне бәріне көңіл бөліп, сол арқылы оларға сын көзбен қарап қабылдайды. Ал енді ол мұғалімнің бұл жерде негізі өзінің беделін арттыру үшін ең алдымен мұғалім өз пәнін жетік меңгеру керек. Өз пәніне деген оқушылардың қызығушылығын арттыра білу керек. Ол үшін жаңа технологияларды қолдана білу керек. Жаңадан әдіс тәсілдер қолданып, сонымен қатар мұғалім оқушыға дос бола білу керек. Оның жан дүниесін түсіне білу керек. Мұғалім ондай болу керек. Ол мұғалім оқушыға ұрыспау керек. Өзі білімді болып, психолог болу керек. Ал бір жалпы неліктен болды деп ойлайсыз осының барлығы бүгінгі таңда? Сонда біздің мұғалімдердің ешқайсысының сонда беделі қалмағаны ма? Жоқ, беделі қалмағандықтан емес, ол өз беделі. Жалпы қоғам не қалай өзгерді? Не себебі не де осы қоғамның өзгеруінің? Ұстазға деген көзқарасының өзгергені деп жаңа бірінші айта кеттім ғой. Балалар себебі ұстазды алдын ала зерттейді, оның қимыл қозғалысынан бастап оның психологиясын меңгереді. Мысалы, өз өзіне сенімсіз, жаңағы ойы тұрақсыз, өз пәнін жетік меңгермеген болса, бала ол мұғалімді бедел ретінде қарамайды, авторитет ретінде, білесіз ба? Мұғалімнің өзіне байланысты. Иә, өзіне байланысты. Мысалы, өз пәнін жетік меңгеріп, ол жаңа технологиялармен балаларды қызықтырып, өз өзіне қарата білсе, мысалы, айтқанын орындап, қандай бір ситуация болсын, ол әділ шешім қабылдап, мысалы, екі балада көптеген ситуациялар болады ғой, конфликтілер болған кезде. Сондай кездерде, сондай жағдайларда мұғалім әділ және сабырлы, әрдайым баланың ішкі жан дүниесіне үңіліп, оның жаңағы ойына көңіл бөлетін болса, оның бала ондай мұғалімді қабылдайды. Сол арқылы өзінің беделін арттыруға болады мұғалім. Әрине, мұғалім болу, ұстаз болу негізі оңай емес қой. Әлбетте, ойбай. Қаншама баланың психологиясын білу керек ол. Өзінің беделін арттыру үшін қаншама өзі жетілдіру керек. Ата-ана менен тіл табысу керек. Иә. Осы сұрақ. Бала мен мұғалімнің ара қарым-қатынасында ата-ананың рөлі қандай? Негізі ата-ананың рөлі бұл жерде өте маңызды. Ең бірінші айта кететін жағдай, мысалы, бала психикасы үйде өз отбасында көрген, білген, естіген
тәрбие арқылы, сөздер арқылы дамиды. Баланың көзінше еш уақытта мұғалімді талқыға салуға болмайды. Бәрекелді, насихат. Мынандай бір сұрақ. Жаңа сөз басында мүлдем ұрсу болмайды. Жаңа көпшіліктің алдында қайта-қайта жаңадай оны талқылауға болмайды. Жаңа кемшіліктерін деген бір сөзді естідім. Біздің кезімізде біздің тіпті кейде шертіп бізді ұртта жүрген кезде болды. Бірақ одан біз жаман болған жоқпыз. Біз жан-жақты білімді ұрпақ болып қалыптастық. Оны енді әмбек аян нәрсе ғой. Ал енді бүгінгі таңда оларға жаңағыдай жылы көзбен қарап, ұрсуға болмайды, ұрсысаң, сәл ғана ұрсысаң, ар жағынан ата-аналар шауып келеді. Өйтетін болса біз балаларымыздың жаңағы үлгерімін түсіріп алмаймыз. Жоқ, бұл жерде негізі айта кететін мәселе. Кішкене қатал болу керек емес пе? Қатал болу керек. Негізі ата-ана бұндай ситуациялар болған жағдайда бірден баласын жақтап, мысалы, әр ата-анаға өз баласы ыстық қой, оның айтқан сөзі оның бәрі шын деп ойлайды да. А негізі баламен ондай жағдай болған кезде ата-ана бірден баланы жақтап жүгіріп барып жаңағы мұғалімге сенікі дұрыс емес деп олай нетуге болмайды. Баланың үшінші тарапты қосуға болады. Мысалы, мектеп директоры болмаса, тәрбиесінің меңгерушісі деген кісілермен отырып, сөйлесіп, анық-қанығына жету керек. Оны мәселенің әділ шешілуі үшін екі тарапты да міндетті түрде тыңдап, содан кейін шешім айту керек. Ой, бірмай, не деген күрмеуі көп күрделі мәселелер десең, шыбаяда біздің ұстаздарымыздың ешқандай әлгі тәрбиеші жөніндегі орынбасарсыз ақ, меңгерушісіз ақ, апайдың өші шақырат жөретін бәрімізді бір шоқпен айтып. Бір шоқпен айтып. Мен айтамын, жарайды енді. Заман солай шығар, заман басқа, заң басқа, амал басқа, жол басқа дейді. Психологиялық тәсілдер қолданамыз. Олмен санаспауға да болмайды, себебі балалар да басқаша. Бүгін дұрыс айтасыз, ғаламтордан әртүрлі ақпараттарға қанық балалар, өрісі өте кең, бұл балалардың талғамы да басқаша, тағылымы да бөлек. Ал енді студиямызға келіп осындай пайдалы кеңестеріңізбен, әдемі ақпаратпен бөліскеніңіз үшін мың алғыс айтамыз сізге. Рахмет. Әрбіріңіз тек сәттілікке толы болсын. Бұл жаңа күн бағдарламасы. Екі сағат көлемінде қызықты ақпараттармен жайлы жаңалықтар легін ұсынамыз. Күн сайын хабар арнасын қосып, арайлап атқан таңды жаңа күнмен бірге қарсы алыңыздар. Ал қазір тағы да бір қызықты бейне материалға кезек береміз. Олимпиадалық ойындар қатарына 1988 жылы енген үстел теннисі әлемге кеңінен танымал спорт түрінің бірі. Бүгінгі таңда ғаламда аталмыш спорт түрімен 260 миллионнан астам адам айналысады. Үстел теннисі федерациясының залында осы бағыт бойынша спортшыларды тәрбиелейміз. Арнайы үстел теннисі бөлімшесі бар. Бұл жерден көптеген спорт шеберлері түлеп ұшты. Солардың ішінде өзіміз мақтан тұтатын Чумакова Маринаны атап айтуға болады. Ол 2008 жылы олимпиадалық ойынға қатысып, жақсы көрсеткішпен оралды. Үстелдің өлшемі 2,174-1,52 метрді құрауы тиіс. Ол алюминий, пластик тәрізді тығыз материалдан жасалады. Үстелдің түсі жасыл немесе қою көк түсті. Кішкентай болса да ойынның негізгі бөлігі болып табылатын теннис добы ақ немесе сары түске боялған. Ал үстелдің ортасында ұзындығы 15,12 сантиметр тор орнатылған. Спортшылар тенниске арналған үстелде күш сынасады. Во многих областях, которые раньше не были лидерами, допустим. Бүгінгі таңда Қазақстанда үстел теннисі қарқынды дамып келеді. Еліміздің барлық қалаларында үстел теннисі бойынша жаттықтырушылардың саны өскен. Сәйкесінше ойынның әуесқойлары да күн санап өсіп келеді. Жаттықтырушылар спортты дамыту мақсатын ұстанып, үстел теннисіне икемі бар балаларға өздері іздеу салып жатқаны да рас. Интернат для одаренных детей. Үстел теннисінде екі адам немесе екі жұп күш сынаса алады. Яғни бір топта ойыншылар саны екі адам. 11 ұпайды алғашқы болып жинаған топ немесе ойыншы жеңіске жетеді. Ал қарсыластар ұпай жағынан дөп түссе, яғни тепе-тең болған жағдайда 7 ұпайға дейін қайта ойнайды. Ойыншының допты дұрыс ұрмауы оның тезірек жеңілуіне басты себеп.
постоянно, начиная с 93 года. 1993 жылдан бастап, Қазақстан тәуелсіз мемлекет ретінде әлем және Азия чемпионаттарына қатысып келеді. Азия мемлекеттері үстел теннисі бойынша көш басшы болғандықтан оларды жеңу оңай емес. Себебі өте көп мемлекеттен спортшылар күш сынасуға келеді. Жасыратыны жоқ, әлі де қызу дайындық қажет. Әзірше алдымызда дес бермейтін қайсар топтар жетерлік, бірақ бәрі өзіміздің қолымызда екенін ұмытпау керек. Дәл бүгінгі күнге есеп беретін болсақ, үстел теннисімен 218 мемлекеттің ойыншылары кәсіби деңгейде айналысады. 4 миллиардтан астам халық өмір сүретін Азияда даңқы жер жаратын спорт түрін әлемге танытқан қытайлық арулар екен. Қытай елінің бойжеткендері 1988-2012 жылдар аралығында өткен олимпиадада өзге елдің спортшыларына дес бермей 24 медальді иеленген. Бұл нағыз жеңімпаздың көрсеткіші. Я занимаюсь 3 года. Мен үстел теннисімен 3 жыл көлемінде айналысып келемін. Менің жаттықтырушым әрдайым қателіктерімді жөндеп, үйретуден жалықпайды. Алғаш үстел теннисі үйірмесіне әкем алып келді. Өте қызықты спорт. Бұл спорт түрімен үлкен кіші жас кәрде айналысады. Үстел теннисін ойнауға 85-тен асқан қарттарға да рұқсат етілген. Аталмыш спорттың адамға тигізер пайдасы зор. Аяқ қолдың қатайып шынығуымен қатар көздің қырағылығы да арта түседі. Доптың ұшу бағытын аңдымай, оны сезінуді үйренген абзал. Денені қыздыру үшін бір орнында секіріп, оңға және солға қимылдап тұрған жөн. Ең бастысы, қарсыластың допты, ракеткамен ұру техникасын меңгерсеңіз болғаны. Жеңістің ауылы да алыс емес. Ендеше елімізде үстел теннисін дамытуға үлес қосайық. Лаура Қуанышева, Михаил Волобуев, Жаңа күн. Елімізде үш тілде білім беру жүйесіне көшу туралы сан түрлі пікір айтылды. Деректерге сүйенсек, 2016-2017 оқу жылында аталған реформаға сәйкес білім алатын алғашқы оқушылар мектеп табалдырығын аттайды. Дегенмен, үш тілде білім беру жүйесінің артықшылығы мен кемшілігі неде? Бұл тақырыпты студия мейманы Қатира Балабек қызымен бірге жалғастырамыз. Қайырлы таң, Қатира апай. Қайырлы таң. Қатира апай, жаңа айтып кеттік қой? Биыл мектеп табалдырығын аттайтын оқушылардың барлығы енді үш тілде білім алатын болады. Оның балалардың психологиясына әсері қаншалықты болар екен? Мен айтар едім, қазір әр жанияда мен өзім мектепте 30 жылдан астам білім беріп келе жатырмын. Балаларының тек қана бір тілде ғана емес, үш тілде және 4-5 тілде оқыту мақсатында ақылы сабаққа беріп оқытылып жүрген ата-аналардың саны өте көп. Бірінші сыныптан бастап, неге бізде ағылшын тілі өтпейді деп сұрақ қоятында ата-аналардың санын өте біз өз көзімізбен көріп жүрміз. Енді біздің ел басымыздың білім министерствосының осындай үлкен жобаларыменен тегін мектептерде осындай істерді жасаймыз десе, оған қарсы келетін адамдардың саны өте көп болатынына мен онша сене қоймаймын. Мен өзім оған қарсы емеспін. Ал біздің елбасымыз айтты ғой, өзінің жобасын айтқан кезде, өзінің жобасын алдыға қойған кезде не деді? Қазақ тілі ол біздің мемлекеттік тіліміз. Ал орыс тілі ұлттар арасындағы қарым-қатынас тілі. Ал ағылшын тілі ол жаһандық экономикаға ену, жаңа инновациялық технологиялар тілі. Оны әрбір қазақ баласы біліп өсу керек деп айтып кеткен жоқ па? Ол бәрімізге де белгілі. Сондықтан біз бұл үш тұғырлы тіл саясатынан қорықпай алға баса беруіміз керек деп есептеймін. Мына дамушы елдердің қатарындамыз ғой. Енді дамыған елдердің қатарына қосылу үшін үш тұғырлы тіл саясатының керектігін айтып отыр. Оны біз мұғалімдер қолдаймыз. Бәрекелді, рахмет. Негізінде біз де қолдап отырмыз. Оны негізі есті халық, көз ашық көкірегі ояу халық қолдап отыр бұл саясатты. Неге? Өйткені өз тілімізді міндетті түрде білуіміз керек. Ол біздің парызымыз, міндетіміз, өзіміздің ұлттық мүддеміз. Ал енді орыс тілде керек. Неге? Өйткені ол тарап қатынастар тілде өзіңіз айтып кеттіңіз. Ағылшын тілісіз біз ешқандай инновацияларға, ешқандай жаңашылдыққа, прогреске ілесе алмаймыз. Ал енді жалпы ұстаздардың
Саны, жеткілікті ме? Осы бағдарламады жүзуге асыру үшін. Қабілетті, сапалы, жаңағы тәжірибелі, білімді ұстаздар жеткілікті ме бізде? Ағылшын тілінде сауап береді. Сол жағы қиындау. Енді орыс тілі мен қазақ тілінде мамандар жетеді. Алынды айтып кетті, ағылшын тілінде сабақ беретін 30 мыңдай ұстаздарды дайырлып жатырмыз деді. Енді ол тағда айтылды ғой, бұл 2016-2017 жылы бастауыш сыныптарында ғана енгізіледі де, ал үлкен жоғарғы сыныптарда 19-20 жылға дейін созылады. Оған дейін ұстаздардың саны да көбейетін шығар деп сеніп отырмыз. Оқу орындарын, жоғары оқу орындарында да. Иә, біз ылғи да сеніммен алға қараймыз. Қорықпауымыз керек қой ішінде. Орындар көбейтілет шығар деп ойлаймын. Иә, солай деп отырмыз. Бәрекелді, Қатер апай, сізге көп рахмет. Студиямызға келіп осындай әдемі ақпаратпен бөліскеніңіз үшін. Сіңізге Алла берекет берсін, сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Ал бағдарламаны ары қарай әріптестер жалғастырады. Жарты сағаттан соң қайта жүздескенше.